сәлеметсіздер. Мен Алматы аймақтық балалар ауруханасының дәрігері, соматика бөлімшінің меңгерушісі Садыкова Жанар Чайзданна. Бүгінгі тақырып ивенилдизиопатиялық артрит. Бұл ауру 16 жасқа дейінгі балалардың буындарының зақымдануымен жүретін аурулардың жиынтығы болып табылады. Бұл аурудың себебі әлі күнге дейін толық белгісіз. Клиникасы, яғни бастапқы белгілері ол буындардың ауруы, түнгі уақытта қатты шыдатпайтын ауру сезімдері, таңертеңгі уақыттағы баланың орнынан тұра алмай қозғалысының жедел шектелуі. Бұндай кезде ата-аналар ешқандай өзіндік ем жасамай, міндетті түрде тек дәрігерге қарау керек. Дәрігер ревматолог, дәрігер қарайды оны, емін ағарата қандай ем, қандай дәрі беру керек, дәрігер шешеді. Бұндай кезде шұғыл түрде баланы стационарға алып келу керек. Стационарда бала толық емін тегін түрде алады. Егер ауруда асқынулар болса, егер бас стационардағы емге көнбесе балада, одан арқата амбулаторлық деңгейде емді қажет ететін болса, және қосымша дәрілер тағайындалса, ол дәрілер жедел медициналық сақтандыру арқылы 18 жасқа дейінгі балаларға тегін түрде болады. Бұл аурудың ең жаман асқынуларының бірі ол үлкен ұсақ бүкіл буындарды зақымдау арқылы балалардың инвалидтігіне ұшырау болып табылады. Сондықтан кез келген ауруды стационарда білікті дәрігерлердің қолында емделгеніңіздер дұрыс деп ақыл беремін. Сау болыңыздар!